Арай шашып күн шықты ұясынан, қырқаның қызыл-жасыл қиясынан. Шырылдап торға елді оятып жүр, даланы жайма шуақ ұйқысынан. Қайырлы таң қазақ елі, эфирде атқа таңға ақтілек бағдарламасы. Сіздермен бірге мен, Ләйлә Нұржанқызы. Бейсенбінің таңын ауа райы болжамымен бастайық. Ақпан айының 13 жұлдызына арналған ауа райы болжамы. Тарбағатайда күндіз -13 градус, түнде -24 градус. Бесқарағайда күндіз -14, түнде -27 градус. Бородулихада күндіз -15, түнде -27 градус. Көкпеттіде күндіз -11, түнде -23 градус. Жармада күндіз -13, түнде -28 градус. Үржарда күндіз -7, түнде -16 градус. Аягөзде күндіз -12, түнде -26 градус. Семейде күндіз -14, түнде -26 градус. Бүгін менің туған күнім ой пәләй, мұна жұртым неге жатыр тойламай. Банкет жасап берер едім өзім ақ, тәңірдің бір жарытпай-ақ қойған ай. 9-шы ақпан ақиық ақын Мұқағали Сүлейменұлы Мақатаев дүниеге келген күн. Ақынның шын есімі Мұхаметқали, қазақтың мұзбалақ ақыны. Өз заманында лайық бағасын ала алмаса да, өзінен кейінгілер үшін мәртебесі биік ақын. Ақынның туған күні жөнінде екі түрлі ақпарат бар. Алайда, құжаттар бойынша ақынның туған күні ақпанның 9-ында тойланады. Екінші ақпарат ақынның анасы Нағиман апа былай деген. Мұқағалиым 1931 жылы наурыз айының 8-інде дүниеге келген болатын. Жаңылысуым мүмкін емес, себебі балам мұнау фәнидің есігін ашқаннан біраз уақыттан кейін наурыз тойы болады. Наурыз көже жасаймыз деп күтіп отырған біз деген. Ал құжат бойынша Мұқағали 9-шы ақпанда дүниеге келген. Бұл куәлікті ақын ес білген кезде сол кездегі сайлау науқанына байланысты өзі жаздырып алған екен. Балалық шағы соғыспен қатар өткендіктен ақын тағдырдың ащы дәмін ерте татады. Сонымен қатар емі жоқ ауруға шалдығады. Соған қарамастан өле-өлгенше поэзияны сүйіп өткен ақын соңғы кітабын 1976 жылдың 28-ші наурызына белгілейді. Қолтаңбасында «Поэзиям менің, мен өлсем де, сен өлме» деп кеткен ақиық ақын дәл осы күні өмірден озады. Жазылар естеліктер мен туралы, біреулер жан еді дер өр тұлғалы, біреулер тұлпар еді дер де мүмкін, бүтін делмей кеткен бір ер тұрманы. Деген ақын Мұқағали Мақатаев 45 жылдық ғұмырында сан ғасырға азық болардай мол қазына қалдырды. 1976 жылдың наурызында Мақатаевтың досы Жомартбек Ақтөбе облысында сапарда жүріп, автобустағы кездейсоқ оқиғаның куәсі болды. Онда қазақтың жап жасылу қызы газетті құшақтап қатты жылады. Жомартбек бойжеткеннен не болғанын сұрағанда, қыз «Мен өлеңдерін сүйіп оқитын ақын қайтыс болды» деп жауап қатты. Бұл Мақатаевтың қайтыс болғаны туралы қайғылы хабар жазылған газет еді. Сол көптемде Мұқағалиді жақсы көрген барлық адамдар мен оның оқырмандары автобустағы қызбен бірге қайғырып жылайды. Ақынның шығармашылық мұрасы, өлең үлгісі біздің бүгінгі игілігіміз ғана емес, болашақ ұрпақтың да еншісі, қастерлеп қадірлейтін мол қазынасы. Қазақ поэзиясында қайталанбас дара қолтаңба қалдырған ақынның өлеңдері халқымен бірге мәңгі жасайды. Құрметті көрермендер, біз бағдарламамызды көтеріңгі көңілкейде әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін біздің студиямызда қонақта 12-ші мектеп хореографы, Клуб Восток би үйірмесінің жетекшісі Куспанова Гүлшат Сайлаубековна. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Көңілкейлеріңіз қалай? Жақсы. Рахмет. Ең бірінші кезекте сіз өзіңізді толық таныстырып кетсеңіз. Семей қаласы бойынша Восток аула клубының 5 жыл мұғалімімін, организатор хореограф, 12-ші мектептен бізде ашылған 2014 жылы. Содан бері сол салада, сол мектепте, 12-ші мектепте жұмыс істейміз.
осы салаға келгеннен бері енді балаларды қабылдау кезінде жас айырмашылыққа қарайсыздар, иә? Сіздерде жас айырмашылығы қандай балалардың? Және де жас айырмашылыққа қарай топқа бөлесіздер, иә? Солай топтардың да атын атап кетсеңіз, қандай топтарыңыз бар? Енді ең кіші топ бізде енді 5-ші класс дейді ғой, даярлық тобынан бастап аламыз. Ой, 5 жастан бастап даярлық тобынан. 5 жастан бастап, 3 топқа бөлінеді. Кер 5 тобы, қырғыз костюмімен отырған. Одан кейін барып мына отырған супер детке, одан кейін үлкен топ, гүлдерай бишілер тобы 3 топқа бөлінеді. Жас айырмашылығына қарай. Қыздарға енді сұрақ қойсам, қыздар көңіл күйлерің қалай? Жақсы. Биге қатысқан ұнайды ма? Иә. Өздерің келдіңдер ме, әлде ата-аналарың ба? Қалай? Өздерің қызығасыңдар, иә? Биші болғыларың келе ма? Иә. Дұрыс. Енді келесі сұрақ сіздің өзіңізге қойғым келеді. Жалпы би кезінде сіздің қарап тұрмын, кішкентай балалармен де жұмыс жасайсыз, иә? Енді әрбір бала бір-бір үйдің еркесі деп айтамыз ғой. Би үйретіп жатқан кезде немесе сайысқа дайындалу кезінде енді қиыншылық еркеліктерінде болады, иә? Сол кезде қандай амал қолданасыз балаларға? Енді амал қолданғанда бұлар енді ең алғаш келген балалар кішкене олар енді адаптация дейді ғой, кішкене үйренулері қиын, қалыптасуы қиындау болады. Одан кейін үйренеді. Енді бірінші бұларға ең алғаш келген кезде тәртіп. Мен әрқашан айтамын, тәртіп болған жерде, талап болған жерде бәрі болады. Тәртіпке бағынса құл болмайды дейді. Тәртіппен ғана жүрсе енді сол. Одан кейін енді кейбір балалардың еркелеуі балаларға қарап кішкене ой, мына жерің жақсы, мынау жақсы деп позицияларын мақтап, сценарист чашкаларын еңізді мақтап солай амалдаймыз. Жалпы би үйірмесіне балалар қанша жастан бастап бейім болады? Яғни әрбір нәрсеге де бір бейімділік белгілі бір жастан қалыптасады ғой, музыканы тыңдау, оны қабылдау деген сияқты. Енді кейбір мысалға болады, иә, адамда қаннан тарайтын өнер болады, иә. Одан кейін болып қалыптасқан өнер болады. Мысалы кейбір балалар болады, келген балалар, мысалы жалпы музыкаға қабілеті бар бала, слух дейміз ғой, есту қабілеті. Есту қабілеті жақсы балалар мысалға қабылдайды, жақсы қабылдайды, енді ритмға түсіп барлығын. Ал енді мүлдем слухы жоқ балаларға кішкене енді санау арқылы үйретесің бізде. Қиын емес деп ойлаймын мен бұл салада жүргеніме. Енді неше жыл болды? 20 жылдай болып қалды. 20 жылдан астам. Енді осы кезде нағыз өз ісінің шебері деп те айтуға болады, иә? Осы уақытқа дейін топтарыңыз үлкен топты, кіші буынды санаған кезде жалпы қанша би шығардыңыздар? Би саны. Қорларыңызда қанша би бар? Енді 20-дан аспаса енді кем емес. Кем емес дейсіз, иә? Жарысқа енді студияда көріп отырғандарыңыздай кубоктар, қыздардың өздерінің жеке медальдары да бар екен. Осы үлкенді кішілі жеңістеріңіз өте көп екен. Соның ішінде бір елеп ескеріп айтатындай республикалық деңгейде, халықаралық деңгейде, қалалық деңгейде жеткен жетістіктеріңіздің бірнешеуін атап өтсеңіз. Енді мынау енді келіп тұрғанымыз біздің енді жартысы десек болады. Енді бізде енді мынау 2014 жылдан бастап алған жүлделеріміз. Ең алғаш біз осы қалалық байқаулардан бастадық, одан кейін барып республикалық, одан кейін барып халықаралық дейді ғой. Енді соңғы кездегілерімізді еске алатын болсақ, Алтын самұрық, жастарын, соны тағандай қыздар көмектеспесеңдер. Жалпы айтар жетістіктеріңіз көп өте көп. Енді ұмытып қаламыз шынын айтқанда. Біз енді былай енді не кубоктарды былай қуып соған не емес, әйтеуір біздікі бір қатысу. Енді балалардың енді өнерін үйренгеннен кейін жарыққа шығару ғой біз басты мақсат. Иә, басты мақсатымыз бұны санап қанша екен демес, бір күні ғана біз ана шкафымызды жинау керек болдық та, сол кезде бір балаларға айтамын ғой, балалар осыны бір санап көріңдерші қанша екенін деп. Сонда санағанда енді кішкентайларын есептемегенде 53 болды ғой. Жалпы саны ма? Керемет. Енді ол сіздің 20 жылдағы жеткен жетістігіңіз. Жоқ, 20 жыл емес, ол мен енді 20 жыл осы мектепте 2014-тен бергі. 2014-тен бері қарай. Керемет. Енді үлкен жетістік деп айтуға болады, енді 50-ден астам кубок шықса. Қыздарға қарап отырмын, киімдері өте әдемі екен. Сонда әрбір би сайын сіздер арнайы көйлек тіктіресіздер, иә? Немесе бір жеке тігіншілеріңіз бар ма деген? Жеке тігіншіміз бар. Әрине, әр биге әр енді көйлек
костюмдерін тігеміз, енді өзіміздің тігіншіміз бар. Күсі енді жаңадан тігінші қайта ауыстырмаймыз, себебі біз ана балаларды да оқысы біледі, кішкентай кезінен келе жатқаннан кейін шеңберін біледі, қандай екен, мысалға маған қандай костюмдер ұнайды, дизайн қалай болғанын қалай деп көрсетемін, сол бойынша тігеді ғой. Сонда дизайнын сіз өзіңіз таңдап, өзіңіз сызып көрсетіп бересіз, иә? Жақсы. Қыздармен дайындық кезінде бір қызық оқиғалар болған сәттер болды ма? Бір жарыс үстінде қыздар мысалы болады ғой, ұмытып қалатын сәттері болады. Сол кезде мысалы бір есіңізден қалып, бір күліп айтатындай. Енді неше түрлі қызық оқиғалар болған шығар, әр саланың өзінің бір қызығы бар ғой. Дәл солай бір концерт кезінде ма, дайындық кезінде. Әр баланың әр түрлі ғой, мысалы ең кіші топтың балалары, енді олар мүлдем қызық болады. Енді олар ең алғаш сахнаға шыққан кезде, бірінші ертерек келіп алып сахнаға баланы жаттықтырамыз ғой, қай жақтан кіріп, қай жақтан шығу керек екенін. Сол кезде әбден үйретіп алып, дәл конкурс кезінде болады. Біреуі біткеннен біреуі мына жаққа кетеді, біреуі мына жаққа кетеді, біреуі немесе ортада тұрып қалады. Костюм ұмытып кететін кездер де болатын шығар, иә? Ұмытып кететін кез көп қой, шешке ұмытып кететін кез. Келесі сұрағым, әрбір би дайындығына немесе жарыс дайындығына сіздерде қанша уақыт кетеді? Енді бір биді дайындау үшін бір ай, дегенде бір ай. Кем дегенде бір ай дейсіз, иә? Ары кетсе одан артын кете береді. Тағы келесі сұрағым, алдағы уақытта қандай бір жоспарларыңыз бар? Яғни жаңа бір би түрін шығару қай кезде жоспарланып отыр? Енді бізде мына қазір эпидемия енді әлем бойынша жүріп жатыр ғой, соған байланысты кішкене онлайнға шығып қалып жатырмыз. Сіздерге де әсер етіп жатыр, иә, оның бәрі? Сондықтан кішкене біз кешігіп жатырмыз. Соның кейін енді алдыңғы біздің жоспарымыз осы ақпан наурыз айларында басқа қалаларға енді бұйырып жатса, алла сол жаққа барып жарысқа қатысу. Бүгінгі күнге дейін қандай қалаларда болдыңыздар жарыста қыздармен бірге? Енді мына бізде өскеменде болдық, астанада болдық, алматыда болдық. Бір қалаға бірнеше рет мәрте барған кездеріңіз болған шығар? Иә, мысалға бір қалаға барып қалсақ, мысалы алматы или астанаға барып қалсақ, мысалы бір қалада екі конкурс болып жатады. Екеуіне бірдей қатысып кетеміз сол кезде. Бізге енді сол жеңіл. Енді екі жеп биге шығады дейді ғой, сонда бір жолмен барамыз да екі конкурсқа қатысамыз. Бір оқпен екі қоянды ату деп айтуға болатын шығар, иә, ондай кездерді. Жалпы өзіңіздің еңбегіңізге қарап отырсам, біраз шәкірт тәрбиелеген сияқтысыз. Соның ішінде бір елеулі осындай бір жеңісі бар еді, осындай бір үлгі тұтатын, артындағы сіңілдеріне үлгі болатындай дейтін оқушыларыңыз бар ма? Менде ең алғаш ашылған кезде осы 2002 ұлда, менде ұл көп болатын. Ұл көп болды, иә? Қазір ұл жоқ, иә? Қазір ұл жоқ. Ең артында ең шыдап-шыдап келгенде екі ұлым болған, Арнұр, Ернұр деген. Білдер Айбишілер тобында болды. Екі ұлымызбен жүрген кезде өте қызықты болатын. Вокзалда ерте барып алып қайтатын кезде ұйықтап қалғанымыз, одан бірін-біріміз жоғалтқанымыз неше түрлі болды ғой. Енді біз пойыздан түскен кезде енді квартираға барамыз ғой, сонда бір басымыз ана жақта болса, екіншіміз ар жағында. Енді бір барғанда енді ойлаңыз, енді 30-40 баламен барамыз. Бірақ барасыз? Иә, бірақ барамыз. Сол кезде енді Арнұр мен Ернұр өзінше жігіт болып, қыздардың сумкасын көтерді, олардың өздері биттей ғана, өздері кішкентай, кішкентай ғана, өзінше намыстанады ғой екі ұл болып. Одан кейін ең бір мен мақтанатыным, менің бір оқушым болды Алуа деген, білеуді ба, өте гибкая болды, өте енді бишілердің ішіндегі алдыңғы қатардағы десем болады. Енді сол балам қазір Астанадағы академия, балет академиясына соған түсті. Сонда қазір оқып жатыр, иә? Балам сонда оқып жатыр. Бір енді айтады ғой, ұстаздың ең бір мақтанышы шәкіртінің өзінен озғаны. Иә, ұстаздан шәкірт озар, иә. Мен өзім сол алуаммен көбіне соны өзімше ойлаймын, енді осы балаларымды сол сияқты осы екен деп, ол баламнан де қанында да болды. Одан екінші отырған Рауана деп, сол алуаның сіңлісі ғой отырған бала. Ар жақта отырған екінші? Екінші отырған Рауана. Сол сіңлісі, апайы кетті, сіңлісі келді, ішімнен ойлап қоямын ғой, мамасына да айтып жақсы болды ғой деп. Әмбе бізге дейінді қай мұғалімге болсын, жақсы оқыған баланы жақсы көреді, жетістікке жеткен баланы жақсы көреді, жететін баланы.
еңбек ету керек, еңбек етсе ғана деп балалар айтып отырам. Сонда ғана бір нәрсе жетеміз жетістіктерге деп. Менің сондай оқушыларым болған. Енді ондай оқушыларыңыздың бары бір еңбегіңіздің еленіп жатқаны, яғни еңбегіңіздің жемісі деп те айтуға болатын шығар. Жалпы бүгінде жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, екі ұл үйірме басында ашылған кезде болды дедіңіз. Қазір ұлдары мүлде келмейді, үйірмеге. Ұлдары жоқ, көбіне ұл балалар бар ғой. Мен ол баста мамалар әкелетін. Сонген қасы ол баста негіз 10 шақты ұл болатын. Одан кейін олар 1 ай, 2 ай олар кішкене шыдамайды, кетіп қалған. Ең артында қалғаны міне 2 жыл, 3 жыл болды, 4 жылдай болып қалды ұлдарын кеткеніне. Мамалар алып келіп жүретін. Сол кезде бірақ айтатын ол кісілер, ай ол балалар көп жүрмейді бізде. Ол балалар енді мен көбіне ол соңына дейін барады деп енді ол балаларды айта алмаймын. Айта алмаймын. Көбіне енді кетіп қалады. Артында Арнұр келгісі келді, бірақ Ернұрым басқа мектепке ауысты да, одан кейін өз жаңғыз болып қалды да, сөйін келе алмады. Жаңғыз келгісі келмеді, иә. Жақсы. Ал сіздерде бала қабылдау жыл басынан басталады ма, қалай? Қазір жыл басынан бастайсыздар да, осы уақытта бала қабылдамайсыздар, иә? Жоқ, келіп жатқан балалар. Ата-аналар болады ғой, бір кейін бір ойланып, кейін бір жерден қыздарды көріп деген сияқты, бір балаларына келуге бір себепкер болады, бір нәрсе түрткі болады, либо қызығады деген немесе қызығады деген сияқты. Сондай бір балалар келгенде қабылдай бересіздер, иә? Иә, сентябрь айында, қыркүйек айынан бастаймыз сабақ басталған кезде. Одан кейін барып келе береді балалар, келе береді, бірақ топқа бөлемін ғой. Мысалы, кейбір ата-аналар болады, мына топ енді бастап келген балалар мысалға үлкен жетістіктерге жете алмайды ғой енді. Ақырындап өз сатысымен болады. Ол кісілер келеді де кибратлар, мен баламды ана топқа қосыңызшы, ана топқа қосыңызшы деп кішкене немедеді. Мен айтамын, ондай болмайды ғой. Сабаққа сіз барған кезде бірден 5-ші жас, 6-шы жасқа көшіп кетпейсіз ғой. Сіздердің волейбол класстан бастайсыз, сол сияқты деп. Сондықтан қазір келіп жатыр, алып жатырмын қазірден, келіп жатыр әлі. Енді әртүрлі бала келген сайын алдыңызға әртүрлі ата-ана келеді, иә? Енді бір мінезі де болуы мүмкін. Сол кезде бір өзіңізге бір қиын түсетін сәттер болды ма? Енді алғаш былай ғой, негізі көбіне ең алғаш келген кезде енді ата-аналар айтатын, мені біз енді дауысты адамбыз ғой, былайша айтқанда біз ақырын сөйлеп үйрете алмаймыз ғой. Мысалы не нәрсені біз қатты қатты түсіндіруге тырысамыз. Ол жалпы табиғатыңызға кіріп кетеді ғой сіздің. Иә, бізде енді ол уже болды, бізде енді эмоция болды, біз енді ананы кіріп кеттің бе, бүйтіп соны айтып жеткізуің керек, балаға үйретуің керек. Санасаң да, қандай билердің нелерін позицияларын айтсаң да, бәрібір соны дауыстап қатты сөйлеймін. Сонда есіктің сыртында тұрған ата-аналар айтатын, ойбай ана кісі қатты сөйлейді екен деп, қатты ұрсады екен деп. Одан кейіннен барлығы үйренді, өте жақсы. Олард қазір жаңадан келген ата-аналар болса, ана ата-аналарға қарайды да, түзеледі енді. Қысқасын айтқанда, бәріміз 47-50 шақты ата-анам бар, бәріміз енді ұйымшыл десем де болады, ата-аналарымыз өте жақсы. Жақсы. Алдында осыдан бірер бағдарлама бұрын сіздердің студияларыңызда қонақта болған болатын біз. Өзіңіз айтып кеткенде 2014 жылдан бастадық дедіңіздер, иә? Сол бастағаннан сол студияда бастадыңыздар ма жұмыстарыңызды? Үйірмені? Ең алғаш бізде Байымбек Жұмекен енді не шақырды ғой, өсіп енді дворовый клуб ашылды ғой енді ар жер. Содан кейін Байымбек Жұмекен енді өсіп айтты бізге керек деп. Содан кейін біздің 12-ші мектептің директоры, сонген енді қайда барамын деп, сонген айтты ол кісі, енді пока бізге спорт залға дайындала тұрыңыз деп. Сонымен 1-2 жыл спорт залда дайындалдық біз. Спорт залдың өзіңіз қараңыз, енді спорт зал болатын болса, өзі бос болатын болса, менің дауысым шықса, конечно, енді қандай болады. Содан кейін 2014-2015-те сонда дайындалдық, кезек-кезек дайындаламыз енді. Онда физкультура да болып жатты, мен де дайындалып жаттым енді, бәріміз сыйысып. Одан кейін 2017-де Байымбек Жұмекен енді маған айтты, осында коридор тұр, фойе, осыған бір кабинет ашсақ деп сөйледі енді. Сон енді қорқақтадым, бірақ сон кейін осы Байымбек Жұмекеновтің, сон Тимур Маракшевтің қолдауының арқасында десем болады, осы кабинетті аштық. Ол кісілер мен келемін де айтамын, ана кісі маған отказ берді, не істеймін, кірпіштен отказ берді, цементтен отказ берді деп енді бар амалын қарастырып жатырсыз, иә? Негізі енді мен құр барып маған цемент беріңізші деген кезде, әрине елдің бәрі шокта болды, мына кім деп. Соны анау екі кісі, екі директорды ертіп аламыз, үшеуміз барып, содан мен айтамын, сол кісілердің арқасында, спонсорлардың арқасында соны жаңағы сіздер келіп кеткен кабинетті аштық. Жақсы. Алдағы уақытта бір кабинет алмастыру немесе жөндеу жұмыстары ма,
жоспарларыңызда бар ма? Жалпы көрдім, жалпы бар жағдай жасалған деп айтуға болады. Өткені қыздардың қарап тұрып дайындалатын айнасы да дайын тұр деген сияқты. Енді сіздер жылдан жылға көбейесіздер ғой, әлде талай қыздар келеді деген сияқты. Алдағы уақытта жоспарларыңыз бар ма? Зал ауыстыру деген сияқты. Беріп жатса ауыстырамыз ғой, енді жолының бәрін біліп алдық, қалай кабинет қалай таму керектігін білесіз ғой, иә? Бәрін біліп алдық. Енді маған бір жетпейтін нәрсе, бізде сіздер байқасаңыздар, станок дейді ғой, станки бізде. Иә, иә, иә. Сол жетпейді бізге, сол жоқ енді. Сол кішкене қиыншылық бізге қиындау болып тұр. Енді қыздарға сұрағым, барлығы мектеп оқушысы, иә? Мектепке дейінгі даярлық ондай жоқ қой, деймін, иә? Мектеп оқушысы. Сабақ пен биді қатар алып жүру қиын емес па? Үйрендіңдер, иә? Ата-аналарымен келіп, ата-аналарымен кетіп. Жалпы, бүгінде біз балалардың бос уақытын болмауын, ата-аналардың өздері де жиі қадағалайды ғой. Енді менің ойымша да жалпы осы би үйірмесі қыз бала үшін ең бір керемет өнер деп те айтқым келеді. Жалпы сіздерге жұмыстарыңызға жеңіс тілеймін. Қыздарда да жетістіктер көп болсын. Студияға келіп осылай сұхбат бергендеріңіз үшін алғысым шексіз. Осылай кубоктарыңыз көбейе берсін дегім келеді. Рахмет сіздерге. Тоқты. Жыл басында тоқтылар өздерін әлсіз сезінуі мүмкін. Айналаның бәрі қарсы тұрғандай көрінеді. Шын мәнінде олай емес. Сұлулық қарап тұрған адамның көзінде дейді. Торпақ. Алдағы жыл торпақтар үшін инвестиция айы болмақ. Бұл белгі иелері болашақта жақсы табыс алып келетін жеке ісін ашуы мүмкін. Алайда осы ай уайым алып келуі де ғажап емес. Қолымнан келмейді деп көрінуі мүмкін. Алайда бұл бар болғаны ешқандай негізі жоқ, ішкі қорқыныштар ғана. Егіздер. Егіздер үшін келер жыл бір қалыпты өтпек. Әрине, олар да болашақ жайлы ойлап, түрлі жоспарлар құрады. Бірақ жұлдыздар өз ойларыңызды жүзеге асыруда асықпауға кеңес береді. Егіздерге тек бір кеңес беруге болады. Шаян. Шаяндар шарықтауға дайын болсын. Бар потенциалыңызды жүзеге асыруға болатын уақыт келді. Шабыт пен шығармашылық бойыңызды билеп, бұл көңілкей өз ісіңізді табуға немесе мансап баспалдағымен көтерілуге көмектеседі. Бірақ тек жұмысыңыз өзіңізге ләззат сыйлаған жағдайда ғана. Арыстан. Жылдың алғашқы жартысында өзіне және өзін өзгертуге мән беру керек. Шаш үлгісін өзгертуге, диетаға отыруға ең қолайлы ай. Ай соңында сәттілік сізден теріс айналуы мүмкін. Бикеш. Бикештер үшін маңызды ай. Ойдағының бәрін жүзеге асыруға мүмкіндік бар. Алайда ол үшін қажырлы еңбек қажет. Бұл белгі иелері бұған тек қуанады, себебі тағдырдың сыйларын қашанда қырағы көзбен қабылдайды. Таразы. Таразылар сақ болсын. Себебі ай бойы жұмыста қателік жібермеуге үлкен қауіп төніп тұр. Жағымды жаңалық барлық таразыларға екінші жартылары романтикалық тосынсый жасайды. Сарышаян. Сарышаяндарға жұмыс бойынша өте тиімді ұсыныс түседі. Оған таң қалудың немесе қандай да бір астарын іздеудің қажеті жоқ. Тағдыр сізге жаңа өмір бастауға мүмкіндік береді. Мерген. Мергендер айдың көп бөлігін оңашада өткізгені дұрыс. Аздап жеке өмір сүру ішіңізде болып жатқан дүниелерді анықтап, маңызды істерді алдыңғы орынға қоюға көмектеседі. Тауешкі. Тауешкілер үшін бұл ай оңайға соқпайын деп тұр. Тағдыр тағы да сіздің төзімділігіңізді сынайды. Жоғарғы күштер сіздің биік шыңға шығатыныңызға, алайда оған бойыңыздағы жалқаулықтың кері әсері тиіп тұрғанына сенімді. Суқиғыш. Соңғы уақытта суқиғыштар ештеңеге қуанбайды. Олар өміріндегі жақсы дүниелерді байқаудан қалып барады. Мұңаюды қойып, жаңа өмірдің есігін ашуға болатын сәтті жіберіп алмаңыз. Балықтар. Келер жыл ғашықтық сезімін бастан өткеріп жүрген балықтар үшін оңайға соқпайды. Олардың бар ойы сүйіктісінің ыңғайы болмақ. Алайда бірінші кезекте өзіңізді ойлауға кеңес беріледі. Осы айда байып кетуге мүмкіндігіңіз жоғары. Бүгінге бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Әр күндеріңіз қуанышқа, қызыққа толы болсын дей отыра, біз бағдарламамызды аяқтаймыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.